Ассаламу алейкум, Жасыл Артабы телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда сізбенен Жансәуле Хамидуллаева. Демек тәсілеп, бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортаждардың қысқаша мазмұны менен танысың. Өзбекстан ұлымы үйіміз атамасында фестивал болып өтті. Медициналық қызметті қамсызландыру ұляжылары додаланды. Шаңырақтағы зорлық қалаба хабар құралары нәзерінде атамасында дөгерек сәубеті өткерілді. Дүния жүзі жаңалықлары. Демек енді сілерге Миосор хақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Әжінез атындағы Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтында Өзбекстан ұлымы үйіміз атамасында фестивал болып өтті. Дәсілепкі хабарымыз Миосор хақында. Ләжға Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңестің комитет басылығы Тәжібай Раманов, институт ректоры уазипасын уақытша атқарушысы Қуанды Қадиров, Нұрани қоры Нөкіс қалалық кеңесі, Қарақалпақстан мұсылмалар қазияты, Қарақалпақстан жазушылар ауқамы, сонымен бірге республикамызда жұмсалып барып отырған мүлли-мәдени орайларының өкілдері қатынасты. Сөзге шыққанлар жастар арасында жүз беруі мүмкін болған құқықбұзарлықтардың алдын алу. Әсіресе Қарақалпақстан жастары үшін жаратып беріліп отырған мүмкіндіктер һәм жеңілдіктер хақында айрықша атап өтті. Қазіргі Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтында оқып отырған жастарды отан сүйушілікке, халықтар досы, милитарға, татулыққа тәрбиелеу арқылы келешек мектепке барғанда бұлар тәрбиелайды, оқушылар тәрбиелайды, мектепке шеген мекемелерде тәрбиеші болады. Біздер бірден бір мектептерге кадр даярлағаннан кейін олар барып, бұл жерде қандай не нәрсе тәлім тәрбие алған болса, келешектегі келешек ұрпақты тәрбиелайды бар. Сол арқылы біздің салт дәстүріміз дүниеде болып отырған глобалласу мәселесінде салт дәстүрлерді сақтап қалу һәм сол арқылы келешек ұрпақты тәрбиелеу бұл актуал мәселе. Соңынан келіп шығып, бұл тек қана бүгін емес, әлі де дауам етеді. Фестиваль дауамында қатынасушылар институт жаматы һәм өнермедлер тарапынан тайланған милли киімдер, қол өнері үлгілері, суретлеу көргізбелері, түрлі милет өкілдерінің милли аяқ ойындары һәм қолсынамаларын өзінде жәмлеген концерт бағдарламасын тамашалады. Әмі мүлеттің уақылары қатынасыған қызларымыз, балларымыз жақсы мүлелік болып кейінген. Мен өзімді бір жүдай жақсы сездім. Себебі жасылардың ұсындай ынталы, қуанышылы болғанына, бұл уақыяға келгеніне мен жүдай қуанышылыман. Мен өзім негізінде Қарақалпақ қарайының ішке һәм сұртты безеклерін таярлаймын. Осы таярлап атырған өнімлерімді дүния жүзіне сұртқа шығаруға әрекет етіп, әзірде Американың Новика компаниясы менен шартнама түзіп, мен өз затларымды сол жаққа жіберіп отырмын. Мен осы өнімшілігімді рауаждандыру, менің менен тоқтап қалмай келешегіміз болған әулетлерге ен жайдыру мақсатында бірнеше шәкірттер даярлап отырмын. Мен Қарақалпақ халқының мүлелігінің рауаждануына өз үлесімді қосамын. Жастар Құдай қалесе, әмбесі менен үйреніп, олар дүния жүзіне халықтың мүлелігін рауаждандырады деген ниеттемін. Әләш соңында меймандар жоғары шөкемлескенлікпенен мемлекеттер арасындағы ауызбіршілік һәм достықты көрсетіп бере алған институт жәмәтіне өз миннетдарлығын білдірді. Бағдарламамызды дауам етеміз. Нөкіс қаласындағы жастар орай имаратында Қарақалпақстан Республикасына медициналық қызмет көрсетудің жаңа моделі һәм қаржыландыру механизмдерін енгізу мәселесіне бағышланған мәжіліс өткерілді. Нәубеттегі хабарымыз Мүнес хақында. Мәжілісте Ташкент қаласы һәм уәлаятлардан келген тараухан егелері, мемлекеттік медициналық қамсызландыру фонды, денсаулықты сақтау министрлігі, экономика һәм қаржы министрлігі, Нөкіс қаласы, Кегейлі, Шымбай һәм Қоңырат районлары хәкімдіктері және де медицина шөлкемдерінің бірқатар өкілдері қатынасты. Әләжда шығып сөйлегенлер соңғы жылдарда елімізде денсаулықты сақтау бағдарындағы әмелге асырылған реформалар, денсаулықты сақтау системасын қаржыландыруды жаңа модельге өткеру мәселелері бойынша мағлұматлар берді. Мемлекеттік медициналық қамсызландыру механизміне өту жұмыслары Өзбекстан Республикасында 2020 жылдан бастап президентіміздің тиісті қарары тегарында Сырдария уәлаятында басланды. Өзбекстан Республикасында мемлекеттік медициналық қамсызландыру бұл мәжбүрі емес.
бұл ықтияры емес, бұл мемлекетлік медициналық қамсызландыру болып есепланады. Яғни, бұқаралар ешқандай төлемейді, ешқандай шығындар болмайды, қаржы ажыратпайды бұл системаға өткенде. Тек қана өзінің аймақлық шпакеріне барып, өзінің паспорты, яки ID картасы менен барып, біріктірілсе, электрон базаға өзін кіргізсе, шаңырақ ағзаларын кіргізсе, міне осы бұқаралар кепіленген медициналық қызметлер текарында бейпіл қызметті ала алады. Осы бейпіл қызметті алу үшін аймақлық шпакерінің жолламасы болуы шарт. Яғни қандай да бір өзіне шпакер көрсетпесіне текар алдындағы уақытта шпакер көрсетпесіне текар бір тексеруден өту керек болса, лекін ол тексеру сол аймақтағы поликлиникада жоқ болса, бұқара мәжбүр еді барып, жеке меншік қарханаға барып түсіп келу, я пұл төлеп өзінің жанынан, я болмаса басқа жерге барып. Ал бұл системада тастықланған медициналық қызметлердің кепілленген пакеті текарында осы қызметлердің бәрі инабатқа алынып, шпакер жолнамасы менен бейпіл көрсетіледі. Сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасында мемлекеттік медициналық қамсыздандыру механизмін енгізудің кейінгі басқышылары қызметінде қаржыландырудың жаңа ұсынылары атап өтіліп, пікір ұсыныслар білдірілді. Бұдан былай қаржыландырудың жаңа механизмдері енгізіледі. Онда басланғыш медициналық санитариялық мекемелер жайласқан аймақтағы жасап отырған халықтың жан басына қарап, олар емлеуханаларда болса, әрбір емлеген жағдайы бойынша кепілленген медициналық пакетке кіргізілген қызметтерге қамсыздандыру фонды тарапынан қаржы бөлінеді. Кеселдіктерді амбулатор шариатында емдеу үшін дәрі-дәрмақтар электрон рецепт екарында науқастарға бейпіл берілуі, һәм дәріханалардың жұмсалған қаржылары қамсыздандыру фонды тарапынан қаплап беріледі. Бұның нәтижесінде халқымызға көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы арттырылады. Нәтижеде болса, ажыратылған бюджет қаржыларынан үнемді һәм нәтижелі пайдалануға ерсіледі. Мемлекеттік медициналық қамсыздандыру қоры тарапынан әзірде реимбурсация тізімі жарияланбақта. Реимбурсация тізімі бұл диспансер учеттағы науқастарымызға 5 түрдегі кеселдік бойынша 11 түрдегі дәріні бейпіл алу мүмкіндігін береді. Бұл реимбурсация тізімі қазірде жеке меншік дәріханаларымен шартнама түзілмекте, қанды жеке меншік дәріханалардан бейпіл дәрі алу мүмкіндігін береді. Пайтақтымызда жайласқан Достық үйінің конференция залында шаңырақтағы зорлық, ғалаба хабар құралары нәзерінде атамасында дөгерек сөйбеті болып өтті. Қазір ұсық хақында. Мәжілісте дәсіле бұқаралық басылмаларды қолдап қуатлау орайы Қарақалпақстан Республикасы аймақлық бөлімі директоры Жойбар басшысы Гүлсара Жолыбекова шығып сөйлеп, Жойбардың мақсет уазипалары хақында мағлұматлар берді. Соны да айтып өтуіміз керек, бұқаралық басылмаларды қолдап қуатлау орайы Қарақалпақстан Республикасы аймақлық бөлімі Европа ауқамы тарапынан қаржыландырылған Өзбекстанда гендер теңдігін тәмелеуде бұқаралық жәмиеттің рөлін күшейту, һәм тұрақлы бірге сөйлесуді жолға қою Жойбары хамде Өзбекстанда жынсыз зорлық машқаласы хақында адвокациялық компаниясы Жойбары шеңберінде өткерілген грант таңлауында шаңырақтағы зорлық ғалаба хабар құралары нәзерінде Жойбары мене қатнасып жеңімпаз болды. Бұл Жойбарды біз Европа ауқамы тарапынан қаржыландырылып отырған һәм де Өзбекстанда НХАЛ деген басламаларды қолдап қуатлау һәм рауаждандыру орайы бар. Сол НХАЛ тарапынан біз ұтып алдық. Бұл Жойбарымыз тикарық мақсаты атамасы Жойбардың шаңырақтағы зорлық ғалаба хабар құралары нәзерінде деп айтылады. Бұл жерде мысалға жәмиетімізде болып отырған зорлықтың түрлері бар. Бұл зорлық үшін жауапкершілік бар екендігін халыққа түсіндіру, зорлықтың ақыбеттері қандай жаман нелерге алып келеді, оларды түсіндіру мақсатында біз бұл проектті жаздық. Бұл жерде мақсатымыз халықтың бұған болған қатынасын өзгерту, яғни соған тәсір көрсету. Бұл жерде біздер режелестіріп қойыппыз. Бір айдан кейін журналистерді, бір 30 журналист, блогерлардың қатынасында және семинар-тренинг өткіземіз. Айтып өту керек, Америка Құрама Штаттары мемлекеттік департаментінің Өзбекстандағы инсан құқықтары менен байланысты жағдай бойынша ғалаба хабар құралларындағы хабарлар текарында түзілген статистикалық мағлұматтарға қарағанда, мемлекетімізде 2022 жылдың 8 айы дауымында 32708 хаял қорғау ордерін алған. Сонан 37000-ы көше бұзарлы һәм шаңырақтағы зорлық, 3000-нан асламы көшеде, 1000-нан асламы жәмиетлік орындарда, ал 429-ы жұмыс орындарда һәм 81-і білімдендіру мекемелеріне жүз берген. Бағдарламамызды жаһан майданында жүз беріп отырған хабар һәм жаңалықтар менен дауам етеміз. Бірлескен араб әмірліктері үкіметі күшті жауынлар уақытында тұрақжай имаратларына жеткізілген зиян ақбетлерін сапластыру үшін шамаменен 544 миллион долларда қаржы жұмсамақта. Сөз хабаршымызға. Осы жылдың 16 апрель күні Бірлескен Араб Әмірлігінде соңғы 75 жылдағы ең күшті жауынның жауы жағдайлары бақыланды. Әсіресе Дубай үлкен зиян көрген. Күшті жауын себепті тек арғы магистраллар һәм Дубай аэропортындағы ұшу-қону жолы су астында қалған. Хәммесі болып 2
2000-ға жақын рейс кешіктірілген. Қолайсыз хауарай себепле Дубайда 50-ден аслам Өзбекстан пұқаралары қалып кеткен анықланған. Оларды Өзбекстанға қайтару менен байланысты мәселелерді орнатылған тәртіпте шешу мақсатында Өзбекстан бас консулханасы, Өзбекистан Airways һәм Kentrom Air авиакомпанияларының уәкілдері Дубай халықаралық аэропорты жауапкерлерімен ұшырасу өткерген. Шайх Мухаммадтың айтуына қарағанда су тасқыны ақыбетлерінен жумақ шығару лазым. Оның сөздеріне көре, айрықша қызметлер күші су тасқыны менен байланысты 200 мыңнан аслам қоңырауларды қабыл еткен. Демек, бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм жаңалықтарымыз міне осылардан ібарат еді. Диққат қамыты бар үшін рахмет, хош сау саламат болың, бізден сақтасаң.